кеш жарық WebTokenProfit қауымының серіктестері, қонақтар, жаңадан келіп отырған серіктестер болса, кеш жарық. Біздің бүгін тақырыбымыз, ProfitBot жобасының жаңартылған маркетингі. Жалпы айтып кетейін, менің атым Кумусбекова Айгуль, мен Алматы қаласынанмын. Осы WebTokenProfit қауымына қыркүйек айынан кіргенмін. Осыдан бастап, осы өте жақсы сондай атқаруда жүріп, зерттеп, әрбір жобаларды зерттеп, жағы өзіме ұнайтындай болып, сіздерге және қазақ тілінде жеткізуді өзім сондай жауапкершілікті алып отырмын. Жалпы біздің қазақ тілінде осындай жобалардың мазмұнын және тереңдігін көрсету үшін осы вебинарды бастағалы жатырмыз. Бүгін тақырыбымыз ProfitBot жобасының жаңартылған маркетингі. Ұмытып кеттім, бүгін 18 ақпан 2021 жыл. Ал енді бастайық. Жалпы WebTokenProfit бұл сандық технология, цифрлық технология жүргізетін криптовалютада жүретін жағы қауым. Біздің көбінесе осы қауымда жүретін жағы алмасу, ақша алмасу және жобаларға кіру бәрі век валютамен есептеледі. Және мына жердегі тұрған бірнеше WebTokenProfit жобасында бірнеше жобалар бар, 10 шақты жобалар бар. Соның ішіндегі осы жаңартылған жаңадан 18 желтоқсаннан басталған ProfitBot деген жобаны түсіндірейін деп және таныстырайын деп едім. Неге жобаның жаңартылған маркетингі деп атаймыз? Ең басында осы уақытқа дейін бұл Telegram ботта болған жоба болатын. Осы 18 желтоқсаннан бастап бұл жобаны сайт түрінде көшіртіп, және оның маркетинг сондай терең деңгейлі болып, алты деңгейлі болып бізге ұсынған болатын. Осы жобада өте үлкен мүмкіндіктер бар. Осылармен енді таныстыра өтейін. Ең бастысы WebTokenProfit-інде бізде үш түрлі депозит ашуға болады, үш түрлі деңгейде, үш түрлі пакеттермен ашуға болады. Бұл жобаның жалпы жоспарында 0,7%-дан және 0,9% аралығында пассивті кіріс алуға болады. Яғни сіздер мысалы депозитті ашқан кезде $10,000-ға дейін осы аралықта, егер сіздер депозитті ашсаңыздар, онда сізге күн сайын 0,17% түсіп тұрады. Әрбір депозиттің орындалу мерзімі 200 күн. Яғни 200 күн бойы әр күні 0,17% түсіп тұрады. Түсіп тұрады. Одан кейін, егер де сіздер $10,000-дан $20,000-ға дейін осы аралықта салсаңыздар салымды, онда сіздерде 0,18% түсіп отырады. Ол да жұмыс істеу мерзімі 200 күн. Сол сияқты 20,000-нан 30,000-ға дейін сол аралықта сіздер кіріс ақшаңызды салсаңыздар, онда күнде 0,19% кіріс түсіп отырады. Жағыда айтып кеткендей, кез келген осындағы $10-дан $30-ға ашылған депозиттер 200 күн жұмыс істейді. Осындай бағдарламалар бар. Егер де біз осындай
осы депозиттарды ашқан кезде біз негізі век валютамен айырбастап, және кірісті, пайда болған кірісті біз век валюта түрінде шығарып, биржаға түрінде біз ақша түріне ауыстыраламыз. Енді осы ProfitBot-та ең күшті сондай жомартты, сондай бай маркетинг болған бұл қазіргі таңда сондай ерекшеленеді, басқа проектілерге қарағанда ерекшеленеді. Бұда 6 деңгейлі рефералдық бағдарламасы бар екен. Яғни, мысалы, сіздер бірінші қатарда өзіңіз бір жеке шақырылған серіктесті, бір партнерді егерде бір шақыратын болсақ, онда бірінші қатардан сіз 7% табыс алуға болады екен. Егерде осы бірінші адам сіздің тағы да бір екінші адамды шақыратын болса, екінші қатар сіздің екінші қатарларыңыз болады, сонда сіз ол деңгейден 3% пайда алуға болады. Яғни осы салынған депозиттен 3% пайда болады. Енді үшінші қатарда, төртінші қатар және бесінші, алтыншы қатарда болса, сол қосылған серіктестерінен сіздің әрқайсы деңгейіңізден, онда сізде салған депозиттен 1% түсіп отырады. Сонда қарасаңыз, бізде 6 деңгейлі рефералдық бағдарлама бар екен. Осы 6 рефералдық бағдарлама арқылы $10 бастап, сізде өзіңіздің жаңа ортаңызға көне құрылым көбірек айтсаңыздар, де құрылым осындай ProfitBot туралы жобаны айналысыңызға жаңа айтып, көрсетіп, табысын көрсететін болса, онда осындай терең және 6 деңгейлі рефералдық бар бонустарды алуға болады. Яғни 14%-ға дейін, егер де біз санасақ, 14%-ға дейін беретіндіктен біз жаңа кірістіп пайда табуға болады екен. Енді мына кабинет туралы, егер де біз жалпы кабинет туралы айтатын болсақ, балансқа толтыру үшін біз ең басты алдында айтып кеттім, біз век валютасында жаңағы неден биржадан немесе басқа жобаларды айырбастап, біз ProfitBot-ты жаңағы мен толтыруға болады екен кабинетімізді, депозитімізді, және жаңағы табысымыз түссе, табысымыз барлығы доллар түрінде көрсетіледі. Ал енді біз шығарған кезде, яғни картаға немесе перфект мани және биржаға шығатын болса, біз век валюта арқылы курсы бойынша немесе бағам бойынша біз айырбастап, солай өзімізге ақша түрінде жеткізуге болады екен. Яғни енді жобада депозит векпен қабылданады екен, және жаңа айтып кеткен бізде USD, яғни доллар түрінде биржадан, Pair арқылы, Pair кошелек деген электронды кошелекті де білетін шығарсыз деп ойлаймын. Одан кейін Perfect Money арқылы, ол да электронды кошелек арқылы, біз оны толтыруға, жаңа долларын салып, одан кейін айырбастыруға осы проектіге, осы жобаға кіруге болады екен. Жаңағыда айтып кеткендей, барлық салынған қаражат век валютасымен есептелінеді. Және айырбастау отырады. Енді осы ProfitBot-та бізде жаңа 6 деңгейлі қатардалардан басқа, яғни кірістен басқа, бізде рангтар деген бар екен. Ол өте рангтар, өте керемет. Себебі бұның жағы осы жоба арқылы үлкен табыстарға жетуге болады. Яғни алдыңызға мақсат қойсаңыздар, үлкен табыстарға жетіп, әрбір өзіңіз қалаған армандарыңызды, немесе қаражаттарыңызды, немесе ойлаған жағы дүниелерді жабуға болады. Яғни кімге кредит бар, кімге осы біздің өмірімізде
жаңа қаражат туралы мәселелер бар шешілмеген. Осы біздің жобалар арқылы қаражаттарыңызды жаңа өзің керекті деңгейге дейін жеткізуге болады. Яғни, айтқанда, көп кіріс табыс табуға болады. Енді рангтарды біз қазір шолып өтейік, рангтарды шолып өтейік. Егер де біз жаңағы $10 бастайтын болса, $10 бастайтын болса, жай ғана біз партнер боламыз. Бұда тек қана ең үлкен мүмкіндіктер, сіздер $10 ашқан кезде өзіңізге рефералдық жаңағы шақыру сілтемесі ашылады да, жаңағы осы проектіне айтқаннан кейін сіздерге үлкен мүмкіндіктер ашылады екен. Үлкен мүмкіндіктер ашылады. Егер де жаңағы мен қаражатым аз деп солай уайымдасаңыздар, мына ProfitBot арқылы ең болмағанда $10 бастап, сіздер үлкен жаңағы орысша айтқанда карьерный рост осы жерде осы жобадан көтеруге болады. Бұда үлкен мүмкіндіктер беріледі, яғни сізге рефералдық сілтеме ашылады $10 бастасаңыздар. Келесі бізде егер де сіздер $300 дейін жаңағы депозиттерді ашатын болсақ, яғни сіздер әрбір жаңағы шақырған серіктестерден 7%, 3% немесе 1% түсіп отырса, күнделікті сіздер $10 сіздер жиналатын болса, күнделікті реинвест жасап, яғни қайтадан депозитті көбейтуге болады. Жаңа $10 ашатын болсаңыздар, сіздер жаңа серіктестер, жаңадан серіктестерді шақырғаннан кейін, сіздер рефералдық бонус пайда болғаннан кейін, $10 егер де сіздер жиналатын ақша баланста болатын болса, қайтадан депозит ашып, сол бойынша жаңағы салынған салымды қайтадан екесе көбейтуге болады. Осылайша жаңағы $300 дейін көбейтіп, немесе ақшалай болып, немесе осы рефералдық шақыру арқылы жаңағы өзіңіздің портфель дейді ғой, соны көбейтуге болады. Енді келесі бізде $300 дейін сізде, егер де айналым боласын болса, жаңа депозитіңіз ашылған болатын болса, активті депозит болатын болса, сіз онда RR1 деген атақты алып, яғни сізге сондай жұлдызша пайда болады да, және ол деңгейге жету үшін сіздің депозитіңіз $300 және бірінші қатардың көлемі $5000 дейін болу керек. Яғни сіздердің астындағы, мысалы, бірінші қатарда адамдар шақырдыңыз ғой, жаңағы таныстар болсын, серіктестер болсын, басқа проекттен келетін болса, сол салымдар, егер де барлық көлемі салған бірінші жобадан $5000 дейін болатын болса, онда және сіздің депозитіңіз көп $300 немесе көбірек болатын болса, онда сіз R1 деген атақты алып, компания сізге бонус ретінде $100 кабинетіңізге сыйақы ретінде береді екен. Одан кейін екіншісі, егер де сіздің депозитіңіз $1000 болатын болса, жаңа активті сіздің жалпы салған депозитіңіз $1000 болатын болса, және екінші қатардың көлемі 25 000 доллар айналымы болатын болса, салған депозиттерінің барлық қосындысы, онда сіз O2 деген атаққа ие боласыз, сондай жаңа рангқа ие боласыз. Сол кезде компания сізге шотыңызға $500 сыйақы ретінде береді. Келесі рангты қарастыратын болсақ, бұл F3. Бұл F3-те жаңағы $3000 жаңағы активті депозит болып, және үшінші қатардың көлемі $75000 дейін көлемді айырбасқа салған депозитінің жалпы сомасы $75000 болатын болса,
және O2 деңгейдегі S2 серіктес және R1 деңгейдегі бір серіктес болатын болса, бірінші қатардың серіктестерінің салымдары бойынша күнделікті төлемдердің 2% сізге түсіп отырады. Күнделікті 2% түсіп отырады. Яғни бірінші қатардағы серіктестердің салынған бойынша күнделікті төлемдерден 2% түсіп отырады. Бұл осы жерде түсінікті деп ойлаймын. Бұл F3 деген ранг. Енді I4 деген рангте $15,000 сіздің жеке депозитіңіз және жеке депозитіңіз және 4-ші қатардан көлемі 250 000 ашқан депозитінің несі көлемі болатын болса және астындағы сіздің қатарыңыздағы F3 деңгейдегі 2 серіктес O2 деңгейде 1 серіктес болатын болса, онда бірінші және екінші қатардағы серіктестердің салымдары бойынша күнделікті төлемдердің 2% түсіп отырады. Қандай өте керемет және бай сондай маркетинг. Осы маркетинг бойынша мен негізі басқа маркетингтерді салыстырғанда сонда біздің осы ProfitBot-тағы өте сондай жағы бірінші 6 деңгейлі және осындай сыйлар бергенде бізге үлкен-үлкен мотивация беріп алға жүргізуге және өзіміздің қойған мақсатымызға тезірек жетуге мүмкіндіктерді беріп отыр. Сондықтан да осы ProfitBot-ты кішкене зерттеп, тереңдеп жағы дұрыстап осы айтқанда серьезно қарасаңыздар жақсы болады және мына жерде қаржы жағынан көп мәселелерді шешуге болады. Сол сияқты ең соңғы раунд бізде T5 деген. Бұл $30,000 бастап сіздің әрқайсыңыз жеке депозитіңіз болып және 5-ші қатардың көлемі $1,000,000 айналымда болатын болса депозитінің салымы жалпы депозиттердің саны көлемі $1,000,000 болатын болса және I4 деңгейдегі 2 серіктес, F3 деңгейдегі 1 серіктес, яғни бұл не деген серіктес дегеніміз, яғни астындағы тұрған шақырған адамдармен командамен жұмыс істеп мотивация беріп соларға да осы жаңа рангтарды түсіндіріп жаңа мүмкіндіктерді көрсететін болсақ командамен жұмыс деген осы бізге үлкен мотивация береді екен. Онда компания не істейді екен? Бірінші, екінші және үшінші қатардағы серіктестерінің салымдары бойынша күнделікті төлемдерден 2% түсіп отырады. 2%. Яғни күнделікті олардың салған салымнан жаңағы 2% түсіп отырады. Өте керемет, мына тұрған WebTokenProfit өте керемет, өте оңай және түсіндіруге де жаңағы жоба болып тұр. Сондықтан да осы жаңа жобаны жаңа түсінікпен қарап мүмкіндіктерді жоғалтып алмай, мына жерде біздің ProfitBot-тың мүмкіндіктерін пайдаланып жүрсеңіздер болады. Келесі бізде тағы да қазір шолып өтеміз. ProfitBot-тың жалпы мысалы жаңадан келетін серіктестерге түсіндіретін болсақ, бұда тек 6 қадаммен бастауға болады. Яғни ең бірінші шақырушының сілтемесін арқылы тіркелу керек. Тіркеліп, одан ссылка дейді ғой орысша, тіркеліп. Ары қарай век немесе юзді биржа сатып алып, пайер кошелек алып, немесе перфект ақша арқылы шоттар қажет, шот арқылы ақша доллармен толтырамыз. Өз төлемдерінің комиссияны ескеру керек, міндетті түрде оларда комиссия болады, перфекті де, пайерді де, юзді биржасында да әрбіреуінің комиссиясы болады. Биржадан алып, немесе
өзіңіздің шақырған серіктестің өзінің басқа жобадан болсын, қалай валютаның қалай жасауға болғанын түсіндіріп береді, сіздің спонсорларыңыз түсіндіріп, қалай рек валютамен жұмыс істеуді түсіндіріп бере алады. Одан кейін үшінші қадам, бұл рек немесе USDT, немесе USD-дің сіздің жеке шотыңызда балансын толтырады, баланспен толтырады. Сонан кейін депозитті ашамыз, депозитті есептелген күн сайын пайыздарды аламыз, пайыздар түсіп отырады, және шақыру арқылы ақшатағы кірісті көбейтуге болады. Бұда сіздер күнделікті, мысалы, депозит ашатын болсаңыздар, мысалы, 1000 доллар деп алайық, 1000 доллар болатын болса, күнделікті 0.7 пайыз түсіп отырады. Егер де біз 2 күндікті алатын болсақ, бізде онда 0.7, бұл дегеніміз 7 доллар, екінші күні 7 доллар түседі. Сонда 2-нің қосындысы бізге 14 долларды береді екен. Сол 14 долларды түскеніміз соларға қарап қайтадан жаңадан депозит ашуға болады екен. Сол бойынша сізде бірінші 1000 долларға депозит, екінші 14 доллар депозитке ашылады. Сол бізде негізі орысша айтқанда сложный процент. Ал енді банктің тілімен сөйлескенде капитализация деп айтады, яғни пайыздың үстіне пайыз көбейтіп, жаңағы пакетіңізді, салған депозитіңізді көбейтсеңіздер болады осылай. Күнделікті, немесе екі күнде аралығында, жаңағы 10 доллардан жоғары болатын болса, онда кезінде депозитті ашуға болады, мүмкіндікті береді екен. Екінші тағы да бір жаңағы шақырған адамдардың жаңадан келген серіктестер болса, олардың салымынан бірінші салған алған депозиті, мысалы біреу астыңыздағы шақырған адам 100 доллар салатын болса, онда сізге 7% түседі, яғни 7 доллар түсіп отыр. Егер мысалы тағы да бір 10 000 доллар салатын болса, онда күнделікті жаңағы шақырған серіктестің салған салымнан 7% санайтын болсақ, бұл 7 доллар сізге түсіп отыр. Міне, дайын тағы да қайтадан жаңадан депозит, активті депозит жасауға болады екен. Мен жағы да айтып кеттім, ProfitBot-та ең жақсы, өте сондай бай жоба болғандықтан, бізде 6 деңгейлі, яғни 6 деңгейлі бізде осы кіріс пассивті кірісті бізге ұсынып отыр, және мүмкіндікті жіберіп алмайды деп айтып отырмын. Мұндағы бұл біздің 6 қатардан тұратын қосымша санағанда 14%-ға дейін, жаңа алдында да айтып кеттім, 14%-ға дейін тағы да біз сондай жағы кірісті алуға болады екен. Енді тағы да бізде мынандай бір ескерту бар. Ескерту бұл 5 факторлық фактор X5 деп аталады. Кабинеттеріңізді ашып қарасаңыздар, фактор X5 деген бір ескерту болады екен. Шарт. Егер салған депозиттен 5 есе, сіздің мысалы салған депозит 5 есе табыс асатын болса, яғни сіздің жаңа қосылатын серіктестеріңіз 5 есе асатын болса, онда барлық депозиттеріңіз автомат түрде жабылады. Жаңағы 200-ге деген ұсыныс, болған ұсыныс, 200 күнге күнделікті 1%-дан түсіп отырады деп айтып қой. Онда сіздер жаңағы 5 есе асып отыратын болса, жаңағы серіктестеріңіз қосылып, сіздің салған депозитіңізден 5 есе асатын болса, онда автомат түрде жаңағы сіздің депозитіңіз барлық табысты алдыңыз деп есептеледі, бұл автоматты түрде сіздің активті депозитіңіз жабылып қалады. Соны ескеруді ұмытпаңыздар. Бұл кабинетіңізде бар кәдімгідей не туралы статистика ретінде ол белгіленіп отыр. Тағы да мысалы 5 фактордың
кірістің түрлері бұл депозиттің түскен кіріс, және серіктестерден түскен сый ақы және бонустар. Осы жаңағы кірістің түрлері болып саналады. Мысалы, жаңағыда айтып кеткенде, мысалы, біз бір депозитті 10 000 долларға салатын болсақ, және бұл бізде 10 белсенді депозит бар дейік, белсенді дейік, яғни активті депозит бар дейік. 10 000 доллар үшін біреу 1 000 долларға, біреу 2 000 доллар, соның барлық қосын үшін 10 000 доллар депозит деп алады, иә? Яғни бізде 10 депозит бар, иә? Барлық қосындысы, барлық қосындысын алатын болсақ, 10 000 қатысындайды. Сондағы барлық 5 есе болатын болса, бұл 50 000-нан аспау керек, иә? Сонда егер де жалпы сіздің 50 000-нан асып кететін болса, астындағы тұрған серіктестердің салған депозитінің кірістері, бонустар барлығы қосымша 50 000-нан асып кететін болса, онда сіздің жалпы тұрған жаңағы 10 салық автоматты түрде жабылады. Соны ескеріп жүріңіздер. Менен салтын сүйіп қалған сияқты. Енді осы бүгінгі жағы жалпы ProfitBot туралы қысқаша айтып бердім. Сұрақтарыңыз болса, қазір чатқа жазып жіберіңіз. Мүмкіндігінше мен жауап беремін. Сұрақтарыңызды 15 сұраққа дейін жағы сұрақтар болса, одан асатын болса, чат жабылады. Осы сұрақтарым жалпы менімен тағы да қайтадан ашылады екен. Сондықтан да кімде қандай сұрақтар бар, жазыңыздар, талқылайық. Түсінікті болды ма бүгінгі вебинарымыз? Сұрақтар бар ма? Тосып отырмын. Сұрақтар? Бәріне түсінікті. Түсінікті болған. Құрметті қатысушылар, сұрақтарыңыз бар ма? Кімде қандай сұрақтар бар? Әлия түсінікті дейді. Бізде тағы да, мен айта кетейін, бізде өте үлкен мүмкіндік берген, бізде промолар болған. Анда-санда промоларды бізге қауым береді екен, үлкен мүмкіндіктерді береді. Осы кеше алды күні бізде сондай промо пакеттер сатып болған екен. Ұсыныс 50 доллар және 500 доллар. Осы промо арқылы бізде Райда деген жағы монетаға ие болып, біз сатып алғаннан кейін бізде Райда түрінде тағы да қосымша жағы ақша, монета, валюта түсіп отырады. Сондай да Райда туралы түсінікті болған шығар деп ойлаймын. Бізде балансқа Райда, балансқа бізде доллар түрінде болады. Егер де біз долларлық пакет алатын болсақ, бізде доллар түрінде тұрады. Шеді жағы алдындағы пакеттер бізде премиум пакеттерінің кім сатып алған болатын болса, онда Райда түрінде күнделікті кіріс түсіп отырады екен. Оларда бәріқтары 200 күн жұмыс істейді. Кімде қандай сұрақтар бар? Сұрақтарды қойыңыздар. Бәрі түсінікті ма? Негізі сұраныс бойынша ProfitBot туралы қазақ тілінде жаңағы вебинарды өткізіңіз дегеннен кейін біз осы вебинарды дайындадық. Енді сұрақтарыңыз болмаса, барлығы түсінікті болса, онда осы вебинарды аяқтайық. Қош сау болыңыздар. Мен жаңағы тоқтатайын. Жазуды барлықтарыңызға үлкен табыс тілеймін. WebTokenProfit деген өте керемет жоба.
зерттеңіздер, қараңыздар және әрбір жобасына қатысыңыздар. Қоштау болыңыздар, осы қатысқандарыңызға рахмет, тағы да келіскенше, қоштау болыңыздар.